Енді осы орайда ең алдымен мынау қалай өзгеру керек деген сұраққа келмес бұрын. Не үшін біз өзгеруіміз керек? Бір осыған тоқталайықшы. Не үшін өзгеру керек? Не үшін өзгеруіміз керек? Ең біріншіден, енді біз тірі жан бұл дүниеге келгеннен кейін біздің функциямыз бұл өсу да. Кез келген өсімдік болсын, өсиет, жануар, ең барлығы дамиды ғой. Тура сол сияқты біз де тек қана өсіп өнуіміз керек әрқашан. Егер де біз мысалы дамымай қояйық, өспейік, осы да жеткілікті деген секілді құр тоқтаймыз деген сияқты ойлайтын болсақ, ол иллюзия да, ол тоқтап, мен осы орында, осы қалып күйімді сақтап қаламын деген ол жүрмейді. Себебі бүкіл әлем, дүние жүзі сіздің тоқтап қалғаныңыз үшін ол күтіп тұрмайды да, режим пауза қоспайды ешкім. Сондықтан біз егер дамымайтын болсақ, біз автоматты түрде деградацияға ұшырамыз. Деградация деген бұл қайта кері өту, иә, өйткені әлем барлығы алдыға кетіп жатыр, біз тоқтағанның кесірінен артқа жүрген секілді боламыз. Сондықтан да жалпы даму концепциясы, өсу, өзгеру ол әрбір жанға тән. Және біз әрқашанда сол дамып өсуіміз ол біздің бір мұқтаж қажеттіліктеріміздің қатарында жатады. Жақсы түсінді. Ердіс аға, енді осы сұрақты өмірде өзіңізге қойып көрдіңіз ба? Мен не үшін өзгеруім керек деген сияқты. Жалпы енді адам баласының болмысы негізі бұл өмірде шырет дүниеден асқаннан жалпы өзгерістен тұрады ғой. Кезіндегі шақалақ әлде бала, кейін боз бала балаға айналады, кейін ол жаңағы жігіттік шаққа келеді, одан кейін барып жаңағы ел ағасына келеді, одан кейін жалпы қарт қалып келеді. Адамның өмірін қарап тұрсаңыз, толықтай өзгерістен тұрады да. Бір орында қалып қалатын нәрсе жоқ екен де. Жалпы енді адам екі жағдайда ғана өзгерісте қалады да. Сіз жақсылық жағына өзгеруіңіз керек, я болмаса жаңағы оның антонимі жамандар жақта қалып кетесіз да. Жалпы енді адам баласы бұл өмірге келгеннен кейін оның негізгі мақсаты осы өмірде жақсы тұлға болып қалыптасу, өмірін жақсы жаққа өзгерту. Енді осы жолда ол қандай жұмыс істеймін деген кезде жалпы ең әуелі бұл өзінің жаңағы көріп ес жия бастағаннан бастап жаңағы жақсылыққа қарай адамдарға жақсылық істесем екен, қоғамға жақсылық істесем екен, жалпы бір тиында болса, бір кішкене де болса пайдамды тигізсем екен деген адамның өзінде бір жүрегінде титтей де бір ниет болатын болса, адам баласы сол ниетіне қарай амалын жасайды. Ең басы жалпы көп адамдар жалпы айтады ғой, бір адамдар әлемді өзгерткісі келеді де, бірақ өзі өзгермейді дейді де. Жалпы осындай нәрсе ғой, ең әуелі адам баласы жақсы жағына қарай өзгеру үшін бірінші өз өзгеру керек те. Баяғыда абай атамыз айтады, не дейді, мен мінезім өзгерте алмаймын деген адамның тілін кесер едім деген де. Жалпы енді бұл жерде өзгеру деген нәрсе екі жағдайда ақып кетеді бұл. Үшінші жағдай жоқ. Сізге жақсы адам боласыз, болмаса сол жаман адам болып қаласыз. Осы жерде жаңағы ана қазақтың керемет бір термесін айтады. Жақсы бір адам қартайса, ең соңында айтып келеді. Жалпы жаман адам бір қартайса, жан бай қалған іс болар дейді да. Жалпы сіздің жастық шақтағы жақсы адам болып қалыптасып, сол тұлға болып халыққа пайдаңыз тиген кезде соның жалпы жемісін адам баласы қартайғанда көреді ғой. Яғни мінезді өзгертуге болады. Мінезді өзгертуге болады әрине. Жақсы, мінез деп жатырмыз ғой, енді одан бөлек адамға тән өзгерістің қандай түрлері болады? Мысалы, сырт келбет дейміз ба, стиль, имидж, болмаса ішкі рухани өзгерістер ма? Тағы қандай түрлері бар? Өзіңіз көбісін айтып қоясыз ғой. Оның сыртында сонымен қатар ақыл, білім шар, бұл әрқашанда біз білімге аш болуымыз керек деп ойлаймын да. Өзгеру ол мысалмен белгілі бір дәрежеде білім білсем, иә, қазір мысалы технология барлығы да дамып жатыр ғой, қайтадан алып келсек. Сондықтан да біз рухани әрқашан дамып отыруымыз керек, сіз айтқандай сыртқы келбетімізді де ұмытпауымыз керек, және үшіншісі бұл әрине білім, ақылға аш болуымыз керек.